Қалақай мазьін жасау техникасы реактивтер кокос майы марлі қалақай. Бірінші, кептірілген 30 грамм қалақай жапырақтарын үгітеміз, оған 10 үлкен қасық кокос майын қосамыз. Сұйықтық су секілді консистенцияда болуы керек, оны су моншасына 1 сағатқа қоямыз, қатты қызымауы керек. 1 сағаттан кейін оны сүзіп, тек сұйық бөлігін қалдырамыз. Құрамында кокос майы болғандықтан, ол тез арада суып, қатып қалады. Сүйіршөп мазьін жасау техникасы реактивтер кокос майы марлі сүйіршөп. Ең алдымен кептірілген сүйіршөптің 30 граммын үгітеміз. 10 үлкен қасық кокос майын қосамыз. Жақсы араластырып, су моншасына 1 сағатқа қыздырамыз. Қатты қызымауы керек. Араластырып тұрамыз. Содан соң сүзіп сұйық бөлігін ғана қалдырамыз. Аз уақыттан кейін ол қатып қалады. Қалақай фитопластырын жасау техникасы. Реактивтер қалақай, спирт, глицерин, марлі, желатин, су. Бірінші 15 грамм желатинді 80 мл суда ерітеміз. Содан соң су моншасына қосып, қатты қыздырамыз. 30 грамм қалақай үгіндісін 10 минуттан кейін қыздырылған желатин суына қосамыз. 15-20 минут күтеміз. Осыдан кейін пайда болған сұйықтықты сүзгіштен өткіземіз. Кішкене суыған күтіп, глицерин мен спиртті қосамыз. Алынған ерітіндімізді тегіс бетке құямыз.